Өзге де жаңалықтарға, Қарағанды қаласында әскери қызметші өрттен екі адамды құтқарып қалды. Тілсіз жау қала орталығында орналасқан жеке үйді шарпыған. Аға лейтенант Шыңғыс Қалижанов үйден екі әйел адамды қауіпсіз жерге шығарып, өртті жалғыз өзі сөндірген. Тут случилось несчастье, начался пожар. Өрт болған кезде сырттан қарап тұрғандар көп болды. Көмекке тек Шыңғыс келді. Өрт сөндірушілер жеткенше өзіміз сөндіріп үлгердік. Шыңғысқа алғысымды білдіргім келеді. Өрт болған күні Шыңғыс Қалижанов қызметінен үйіне қайтып келе жатқан, жол жөнекей өтіп бара жатып, көшедегі үйлердің бірінен шыққан түтінді көреді. Көп ойланбастан баспананың есігінен баса кіріп, үйдің ішіндегі екі әйелді сыртқа алып шыққан. Үйден шығып жатқан түтінді көріп, бірден өрт сөндіруге кірісіп кеттім. Ол кезде басты мақсатым үйдегі адамдарды құтқару болды. Өрт сөндіру қызметі келіп үлгергенше түрлі жағдай болуы мүмкін ғой. Әскери қызметін Шыңғыс Қалижанов 2009 жылы бастаған Ақтөбе қаласының әскери бөлімінде қызмет атқарып жүріп, келісім шартпен Қарағандыдағы 6505 әскери бөліміне ауысып келген. Ешқандай сөгістер, ескертулер алмаған офицер. Тек қана жақсы жағымен саналатын офицерлердің қатарына жатады. Бұл жалпы оның ерлікке жақын әрекеті қолбасшылық тарапынан өте жоғары бағаланды. Ерлік танытқан аға лейтенант Шыңғыс Қалижанов ұлттық ұланның бас қолбасшылығының марапатына ұсынылды. Айнұр Абдиева, Сайлау Илков, Қарағанды, Хабар 24.